Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Құралбаев. Бүгінгі видеода сендерге өте керемет ақша табатын екі сайтты көрсетіп кететін боламын. Ешқандай салымсыз кез келген жастағы адам ақша таба алады. Тек қана қолыңызда телефон мен интернет болса болғаны. Егер де каналға тіркелмегендер болса, каналға тіркеліп кетейік, видеоға аямай лайк басып, комментарийларымызды қалдырып кетейік. Ал ендеше видеомызды бастаймыз. Достар, ең бірінші ақша табатын сайтымыздың аты анкетка.ру. Яғни бұл сайттан біз әртүрлі сұрақтарға жауап беру арқылы көлемді ақша табатын боламыз. Бұл сайтқа, достар, 12 жыл болған, 9 мыңнан аса проектте, 9 мыңнан аса адам осы проектте жұмыс жасайды. 1 миллионнан астам ақша апта сайын шығарылып отыр. 300-ден астам заказчиктер және де 5 миллион рублейді қайырымдылық қорына жіберіп отырады екен. Достар, бұл сайт мына өзінің серіктестері бар екен. Және де, достар, осы сайттың ссылкасын видеоның астына қалдырып кететін боламын. Сол ссылка арқылы өткен адамдарға, бірінші тіркелгенге 50 рубль баланстарыңызға түсетін болады. Енді қалай регистрация жасаймыз дегендерге, қазір «Начать» деген кнопканы басамыз да, мына жақта электронный почталарымызды жазамыз, подтверждение жазамыз, пароль ойлап табамыз. Мына жаққа фамилияңызды, атыңызды және де дата рождения, полыңызды, женский или мужской, және де тұратын жерлеріңіз және де қалаңыздың индексін жазып кетесіздер да, «Я соглашаюсь» дейсіздер да, «Продолжить» деген кнопканы басатын боласыз. Басқаннан соң сіздерге Gmail почталарыңызға сообщение келеді, подтверждать ету керек болады. Сол Gmail почтаға кіріп, подтверждать етесіздер. Сосын сіздер анкетка.ру сайтына кіріп, ақша таба алатын боласыздар. Енді мен қазір өзімнің жеке кабинетіме кірейін. Достар, мен жаңа ғана регистрация жасап болдым. Енді осындай сайт окошкаға кіретін боламыз. Және де ақша табу үшін біз мына жерден «Сейчас вы можете» деген жерде «Заполнить» деген кнопканы басу арқылы ақша таба алатын боламыз. Яғни «Заполнить» деген кнопканы бассақ, біз неше түрлі сұрақтар келеді. Сол сұрақтарға жауап беру арқылы біз ақша табатын боламыз. Мысалы, мына жақта неше түрлі нелер бар екен, опростар. Сол опростарды орындау арқылы ақша табатын боламыз. Достар, қазір сендерге, достар, бір опросты орындап көрсетейін. Мына «Основная информация» деген кнопканы басайын. Вперед. Семейное положение: не замужем. Вперед. Достар, міне, осындай сұрақтарға біз жауап беретін боламыз. Достар, мен қазір опросты орындап болайын, сосын сендерге видеоны жалғастыратын боламын. Достар, мен, мінекей, опросты орындап болдым. Опросты орындағаным үшін маған 10 рубль төледі. Және де, достар, бұл жерде өте көлемді ақша төлейді. Мына жақта бір опрос қана орындап қана қоймай, мына жақта неше түрлі опростар шығып тұрады. Осы опростардың бәрін орындап, ақша тапсақ болады. Және де, достар, сендерге күн сайын Gmail пошталарыңызға уведомление келіп тұрады анкетка.рудан «Новый опрос» деп. Новый опросты орындаған соң, сендер күнделікті ақша таба алатын боласыздар. Достар, бұл жерден ақшаны шығару ең минималды сумма 1000 рубль. «Обналичить» деген кнопканы басатын болсақ, ақшаны шығару үшін «Обналичить» деген кнопканы басамыз. Бұл жерде, достар, ақшаны шығару үшін ең минималды сумма 1000 рубль. Біз Виза, өзіміздің банк карточкамызға, Киви кошелекқа шығарсақ болады екен. Достар, мен бұл қазір ғана регистрация жасаған аккаунтым. Сендерге өзімнің основной аккаунтымды қазір көрсетемін. Достар, мен, мінекей, өзімнің основной аккаунтыма кірдім, өзімнің ақша тауып жүрген. Мінекей, достар, менде уже 455 рублей бар, уже 1000 рубльға сәл ғана қалды. Жақын арада сендерге осы сайттан ақша шығарып көрсететін боламын. А пока сіздер осы видеоның астында тұрған ссылкаға өтіп, осы сайттан ақша таба берсеңіздер болады. Достар, енді, достар, мен келесі ақша табатын сайтты көрсетейін. Достар, екінші ақша табатын сайтымыздың аты «Қалайсың» деп аталады. Бұл жерден сіздер бұл жерде де сіздер Google аккаунт арқылы Регистрация жасайсыздар, сосын регистрация жасап болған соң осындай окошкаға кіретін боласыздар, достар. Достар, осында кірген соң сіздерге осы жерден опростар шығып тұрады. Мысалы, менде «Семья» деген опрос шығып тұр. Қазір сіздерге осы опрос орындап көрсететін боламын. Осы опросты орындау үшін «Семья» деген кнопканы басамыз. Міне, қазір осы жерден «Пройти опрос» деген кнопканы басатын боламын. Қазір, достар, мен осы опросты орындап болайын, сосын сендерге видеоны жалғастыратын боламын. Мінекей, достар, мен опросты орындап болдым. Енді қазір «Готово» деген кнопканы басып шығатын боламын. Мінекей, достар, маған бағанағы опросқа 50 теңге төлеген болатын. Бұл жерде ақшаны теңгемен беретін болады. Бұл жерде, достар, менде қазір 1050 баллов деп тұр, яғни қазіргі кезде менде 1050 теңге бар. Сонда 1 балл 1 теңгеге тең. Қазір менде 1050 балл бар. Менде ақша шығару үшін 2000 теңге жинауым керек, яғни 2000 балл болған кезде ғана ақшамды шығаратын боламын. Және де, достар, бұл жерден дос шақыру арқылы да ақша табатын боламыз. Әр досыңызды шақырсаңыз, сізге 50 балл баланстарыңызға түсіп тұратын болады. Достар, мінекей, сендерге өте керемет екі сайтты көрсетіп кеткен болатынмын. Тезірек видеоның астындағы ссылкаға өтіп, ақша табайық. Сендермен бірге болған мен, Құралбаев. Видеоны аяғына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңдар.